Алматы қаласы көктемгі су тасқыннан болатын төтенше жағдайларды жоюға дайын. Құтқарушылар, азаматты қорғау қызметтері мен әскерилер көктем 2023 оқу жаттығын өткізді. 54 шақырым өзен-көлден 640 текше метрден астам лай мен қалдықтар шығарылды. Есентай өзенінің түбін тереңдету жұмыстары жүргізіліп, жеті аудандағы арықтардың бойы тазартылды. Жалпы тасқын кезеңінде дайындық шарасына 600-ден аса адам мен 309 арнайы және инженерлік техника жұмылдырылды. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, 40 мыңға жуық халық тұратын қаланың төменгі бөлігінде су тасқыны қаупі азайды.